Ақмол облысында 31, Батыс Қазақстанда 15, Қарағандыда 60, ал еліміздің солтүстігінде 6 ветеринарлық нысан ғаламторға қосылмаған. Соның салдарынан малдарды сәйкестендіру қиынға соғуда, деді ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков бүгін Астанада өткен алқа отырысында. Бұл олқылық субсидия алған шаруа қожалықтарының құжаттарын уақытында кері қайтаруына және малдарды сәйкестендіруіне кедергі болып отыр. Бұған қоса мәліметтер бұрмаланып, шаруа иелері уақыттарын жоғалтуда, деді ауыл шаруашылығы министрі. Сондай-ақ шалғай ауылдарды ғаламторға қосу үшін арнайы желі тартудың қажеті жоқ екендігін, бұл ретте спутниктік технологияның тиімді екендігін ескертті. Сонымен қатар алқа отырысында жергілікті атқарушы органдардың былтырғы жылы тауар өндірушілерге төлеуі тиіс 400 миллион теңге көлеміндегі субсидиялардың әлі де өтелмегендігін айтылды. Өкінішке орай жергілікті атқарушы органдарға қаржы бөлінгенімен субсидия шаруа қожалықтарына дер кезінде жетпей отыр. Бұл шаруа иелерінің билікке деген сенімсіздігін тудыруда. Сондықтан фермерлердің қаржыны даму қоры немесе қазагромаркетингтен автоматтандырылған жүйе арқылы алуын қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Алқа отырысының қорытындысы бойынша облыс әкімдіктеріне шебер жоспарлардың және ірі қара мал етінің экспорттық әлеуетін дамыту жобасының индикативтік көрсеткіштерінің орындалуын, сондай-ақ мал шаруашылығын қолдауға бөлінген бюджеттік қаржыларды тиімді және уақытылы пайдалануды қамтамасыз ету тапсырылды. Ал 2014 жылдың қорытындысы бойынша 12 мың тонна ет және ет өнімдері экспортталса, ағымдағы жылдың 5 айында 4,4 мың тонна ет шетелге жөнелтілген.